Артық қыламын деп тыртық қылыған мердігер. Алматы қаласы өжет шағын ықшам ауданының тұрғындары ауыз су мен кәріз жүйесінің жоқтығын айтып шағымдануда. Осыдан 4 жыл бұрын бұл олқылықты түзеймін деген жауаптылар қазба жұмыстарын бастап толық бітірмепті. Нәтижесінде жолда құрыған. Шаруаның аяқсыз қалуына не себеп? Жергілікті халықтың базынасын тыңдап қайтқан әріптесім толығырақ тарқатсын. Алатау ауданындағы өжетте бірнеше көше бар. Тұрғындардың айтуынша суға жарымай келе жатқандарына 4 жылдың жүзі болыпты. Елді мекен шахар аумағында болғандықтан оны қаладағы орталық су жүйесіне қосу жоспарланған. Соның аясында жолдар қазылып, жұмыстар басталып кеткен еді. Бірақ жауапсыз мердігер құрылысты аяқтамай, ақыр соңында өжет халқы судан да жолдарынан да жұрдай болып отыр. Суды бірде 28-800 мың теңгеден шығарып тартқамыз. Оны әзір күшінен қалтырып әкімиеттің суын жалғамақшы. Оны қойық бойғаны міне 4 жыл болды. Әлі свет су келген жоқ. Біздің өз суымызбен тұр. Енді осы проблемалар қашан шешіледі? Құдық қазып, аха, тұзды су ішіп отырмыз. Шыны керек ауыз судан же. Жердің түбінен шыққан тұзды судан ішіп отырмыз. Мусор жан жақтың бәрі. Іштеңге бір келген крыса деген толып отыр. Келген адамдар кіріп қайтадан шыға алмайды. Ал жаңбырлы маусымда мұндағы халық лаймен батпақ кешуге мәжбүр. Айтуларынша жөндеу басталмас бұрын әр үйдің жекеменшік кәріз жүйесі болыпты. Бірақ жағдайды жақсартып, құбырларды орталықтандырамыз деп сендірген мердігер нәтижесінде көшенің сыйқын бұзған. Кәріз тұрбақ жүргіземін деп техник шақырып едім. Сенің құдығың мына жерде деп маған көрсетті. Сол жерді трактор жалдап қазсам, ол жерде менің құдығым жоқ, бірақ жоспарда бар, планда бар. Сондықтан мен қазір мынау айтқан турбасын қосып та алмай отырмын. Ол аздай балаларға ауадай қажет интернеттің жоқтығы сабақ оқуды тіпті қиындатып жіберді. Біздің арна тілшілері мен халықтың базынасын тыңдаған Алатау әкімдігінің өкілі сәл шыдаса тақтадай жолдар басқа да заманауи инфрақұрылым болады деп сендірді. Ауыз су мен кәріз жүйесін толықтай аяқтау осы ағымдағы жылдың қараша айының 30-ына жоспарланған. Бірақ жаңа мердігер мекеменің өкілдері осы қазан айының ішінде салынған құбырларға толықтай суды береміз деп жоспарлап отыр. Биылғы жылға осы өжет ықшам ауданында 24 шақырым орташа жол жөндеу жұмыстары жоспарланған. Қазіргі таңда 11 көшеге жөндеу жұмыстары аяқталды. Осылайша өжет ықшам ауданында ұзындығы 5,5 шақырымға жететін бірнеше көшенің құрылысына құжаттар дайындалуда дейді әкімдік өкілі. Ал 2021 жылдың соңына дейін бұл аймақтағы жолды жөндеу жұмыстары толық аяқталып, ауыз су мен кәріз құбырлары халықтың игілігіне пайдалануға берілмек. Аяулым Көлжігіт, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Бұл мәселе қала әкімі қатысқан Акимат Лайф бағдарламасында да көтерілді. Өжет ықшам ауданының тұрғыны тікелей эфирге хабарласып, дәл осы көшенің қашан жөнделетінін сұрады. Бақытжан Сағынтаев тікелей эфирде Алатау ауданының әкімі Азамат Қалдыбаевтың осы мәселеге қатысты жауап беруін талап етті. Жапсарбаев көшесінде мүлдем жол болмағандықтан жаңа жобалау сметалық құжаттама дайындалып, мобильдік басқармасымен бүгін конкурс жарияланып, 2020 жылдың соңында сонымен 21 жылда переходящий объектімен жаңа жол салынады. Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев бұл мәселені жауаптыларға бақылауда ұстауды тапсырды.